31 арнада дүйсенбіден бастап жаңа сериал эфирге шығады. Пәтер иелері кооперативі туралы түсірілген еңбекші комедиясы көрерменнің көзайымына айналады деген сенім бар. Себебі оны көпшіліктің көңілінен шыққан жына теке сериалын жасаған Сәбит Рахымбаев бастаған шығармашылық топ түсірген. Бүгін «Ембекшінің» бірінші сериясын шығармашылық топ алғаш рет 31 арнада тамашалады. Сериал жаңадан монтаждалып, өңделіп, қарашаның 12-сінен бастап, көрерменге жол тартқалы отыр. Шығармашылық топ үшін бұл маңызды күн, себебі таңғы 6-дан түнгі 12-ге дейін бірнеше ай бойы түсірілген «Ембекке» енді көрермен өз бағасын береді. Фильмнің режиссері Дастан Алдабек, басты рөлдерді Жаслан Өмірбек пен Марат Қабышев сомдайды. Енді бұл киноның мазмұны негізінде енді жастар мен үлкен кісілердің ортасында қарым-қайшылық қой, сол біреуісі орында отыр қалғысы келеді, жастар оның орнын алғысы келеді. Бірақ сол күрес соған байланысты болды. Әртүрлі сала мамандары туралы түсірілген комедиялық сериалдарды көрермен сүйсініп қарайды. Ал бұл сериал әр үйдің тазалығы, жылуы мен тәртібіне жауап беретін пик қызметкерлері туралы. Олардың жұмысы оңай емес, бірақ көпшілік оны байқай бермейді. Мы обращаем внимание на то, что сейчас... Біз пиктардың көбі әлігінгі дейін консерватив түрде жұмыс жасайтыны назар аударғымыз келеді. Жасыратыны жоқ, кеңес одағының сарқыны оларда әлігінгі дейін басым. Сондықтан біз оған жаңа ашылдық енгізгіміз келіп, жас маркетолог арқылы жаңа леп әкелдік. Жәнібек аға? Ой, Сәуле! Келмейтін уақытта келеді екенсің. Саған не керек? Ембекші адам бойында кездесетін көреалмаушылық, аңқаулық, қулық сияқты жағымсыз қасиеттерді күлкілі етіп көрсетіп, достық пен махаббаттың қашанда үстем құратынын шебер көрсетеді. Ләззат Ахметжан, Номан Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.